Әке көрген оқ жонар, шеше көрген том пішер дейді. Мына голубойлар бекерден бекерге шығып жатқан жоқ. Байда Сарағаш медресесінде оқып жүрген кезімде жаңағы Абдығаппар ұстаз айтатын еді. Бізде Сарағашта ұзын қысқа көйлек киген қыз жоқ етін дейді. Шынымен біздің ауылда да жоқ етін сол. Шалбар кисе де әйтеуір санын көрсетпей жүретін. Мен өзім созақтықымын. Сонда Абдығаппар ұстаз айтады, бір күн есік алдында ойнап жүгіріп шықсам дейді. Бір топ бөтен жігіттер жүр дейді ауылда дейді. Сосын не алып деп таң алсам, ол кезде ана орыстар келіп, фотограф орыстар келіп суретке түсіріп кететін еді ғой, сол суреттер әлі тұр ғой үйімізде альбомда. Светін жағып қойып бүйтіп мынау сияқты қылып. Сонда дейді анау қасында орыстың қызы бар екен дейді, менюкка киген. Ана ауылдың көрші ауылдың балдарының бәрі ілесіп біздің ауылға келіп дейді. Ана орыс аузы ашылып мәз дейді соған, қызының соңынан жігіттер жүгіріп жүрген дейді. Сөйтіп біздің ауылдан бір 10 шақты жігіт қосылып та басқа ауылға кетті дейді. Сонда неге дейді, анандай қыз тапшы ғой дейді біздің Сарағашта дейді. Ал қазір дейді, ондай қызға ешкім қарамайды. Әр қайсымыздың үйімізде сондай қыз отыр қазір дейді. А соның нәтижесі қазір голубойлар шығып жатыр, құдайсыздар шығып жатыр, лесбиянкілер шығып жатыр. Кеше ана қыз Жәнібек деген бе бір жігіт бір жаққа сатылып кеткен келді ғой жаңа. 20 жылдан кейін. Сөйтсе өңкі ер балдар сатылған екен негізі шетелге. Біздің қазақтың ер балдары. Қан ғой теуіп тұрады бәрібір. Сөйтсе сол жақта жүріп оның кәсібі атпен айналысады екен де қараңыз. Бойында қазақилық бар ғой оның бәрібір. Теуіп тұр да ішінде. Испания. Шешесін әкесін таппай кеткен таптықты бір бірі шулап атыр әйтеуір. Сөйтсе көп бәленбай мың бала сатылған екен шетелге. Анау күні бір жігіт Жәнібек деген бауырымыз айтады, подъездің алдына шықсам еңкілдеп жылап отыр дейді. Өлгім келеді бауырым өлгім. Неге десең, бір үйде екі ақ жігіт екен, інісі оқуға түскен Алматыға. Сөйтсе келсе жаңағы, інісі кешке жақын шығып кетеді. Таң ата келеді, кешке жақын шығып кетеді. Сол соткасын алып тексерсе, інісі кәдімгідей көгілдір болып кеткен дейді жаңа. Ағасы өлем ба, не істеймін деп отырмын. Қара бет болдым елге. Мына елдің бәрі біліп қойды мынаны деп айтады дейді. Қараңыз. Кеше ғана лепшігін лақтырып жатқандардан есі дұрыс бала туылады дейсің ба? Көтін көрсетіп жатқан, емшегін көрсетіп жатқан қатыннан дұрыс бала туылады дейсің ба? Ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі дейді қазақ айтады. Шеше көрген том пішер дейді. Соны көріп жатқан ұрпағы сондай болып өседі, басқа ештеме емес. Сондықтан да айтпағым не нәрсе жігіттер? Мына әке сесті болу керек, әке білімді болу керек. Ана балаңызды білімге көп шұғыл қылыңыз. Тіл, ақындыққа, мақал жаттатыңыз үйіңізде отырып, тақпақтар жаттатыңыз. Міне мынау тәрбиелеп бана сотқы тәрбиелеп отыр сізбенен біздің баламызды. Басқа ештеме тәрбиелеп жатқан жоқ. Бір баланы бір нәрсемен шұғылмасаң, азаннан кешке дейін анамен отырады үйіңде соткімен, Құдай сақтасын. Сондықтан біз мына мұсылмандардың кейпін тек қана тақия киіп алып, қолына құман ұстап жүретін адамдардан емес. Бізде спортқа бер балаңды, білімге бер, тілге бер. Ей, шықсын бір мұсылманның баласы білімізден шықсын. Бір мұсылманның баласы бір ғылымды тапсын. Ана Тәңір сіздер де айтып жатыр ғой, мұсылмандар олар осындай, мұсылмандар бұлар жаңағы арабтың бір бәлесі, бұлар араб құлдар, андай құлдар, мындай құлдар деп жаңа. Біз араб құл емеспіз. Арабтың бізге дәстүрі де керек жоқ. Дін арабқа түскен жоқ. Дін бүтін адамзатқа түсті. Аллах тағала Құран кәрімде уәмә арсалнака илля рахматан лил аламин. Эй Мұхаммед, сені әлемге мейірім үшін жібердім деді. Саудияға деген жоқ. Меккеге деген жоқ, Мәдинаға деген жоқ. Әлемге мейірім үшін жібердім деді, қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның білімге қызықтырған хадистері өте көп. Білімге қызықтырған хадистері өте көп. А пайғамбардың сүннетін осы уақытқа дейін зерттеген адам оның тұнып тұрған ғылым екендігін көз жетеді, қараңыз.